Жаңадан салынған жаңа қоныс тұрғын алаптарына биыл су мен газ тартылады. Бүгін Астана ауданы әкімі жаңа қоныс тұрғындарымен кездесіп, бірқатар өзекті мәселелерді талқылады. Темір тордың ар жағындағы өмір. Бүгін ақтөбелік шенеуніктерге тергеу изоляторында отырған азаматтардың өмірі көрсетілді. Мұндағы мақсат тар қапаста отырғандардың қателігін қайталамауға шақыру. Пәтері өртеніп далада қалған ақтөбелік көмекке зәру. Жалғызбасты ана үш баласы мен туыстарының үйін уақытша паналап отыр. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Ақтөбеде есірткі сатты деген күдікпен полиция қызметкері қамауға алынды. Оның қашан, қалай ұсталғаны белгісіз. Анығы күдікті қалалық полиция бөлімінің қызметкері. Оның үстінен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің есірткі заттарын дайындау, сақтау және сату, және қызметтік жалғандық жасау баптары бойынша іс қозғалған. Бұл баптар кінәлінің бар мүлкін тәркілеп 12 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасын көздейді. Полиция старшинасы қамауға алынды. Оның үстінен сотқа дейінгі тергеу басталып, тергеу амалдары жүргізілуде. Тәртіптік комиссияның шешімімен полиция қызметкері ішкі істер органынан босатылды. Полиция бөлімінің бастығы атқаратын қызметінен босатылды. Қылмыстық істі тергеу шеңберіндегі өзге ақпарат жариялауға жатпайды, дейді облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің жетекшісі Ерболат Сарқұлов. Бүгін Астана ауданының әкімі Мамырғали Аққағазов жаңа қоныс ауданының тұрғындарымен кездесті. Аудан әкімі биыл тұрғын алабында атқарылатын жұмыс жоспарымен таныстырды. Сондай-ақ өзекті мәселелерге тоқталып, тұрғындар сауалына жауап берді. Толығырақ Жанар Чапаева тарқатады. Биыл жаңа қоныс 5 тұрғын алабына электр желілерін жүргізу жұмыстары басталады. Сондай-ақ жаңа қоныс 3-4-5 тұрғын алаптарына жыл соңына дейін көгілдір отын жеткізіледі. Бұл туралы бүгін Астана ауданының әкімі Мамырғали Аққағазов жаңа қоныс және жаңа қоныс 2-3-4-5 тұрғын алаптарының халқымен кездесу барысында айтты. Кездесуге келген тұрғындар жол мәселесін қозғады. Аудан әкімі 2021 жылы жөндеуден өткен Совет Алматы көшелеріне биыл асфальт жабындысының екінші қабаты төселетінін жеткізді. Сондай-ақ Едіге Батыр көшесінен 6 үй тұрғын алабы арқылы жаңа қоныстың Абай көшесіне жол салынбақ. Жаңа қоныс тұрғын алқабының Әуезов көшесінің жолдарын жөндеу, жаяу жүргінші жолын салу мәселесін көтерген болатын. Бүгінгі таңда бұл мәселеге жобалық сметалық құжаттама дайындалуда, алдағы уақытта шешімін табатын болады. Қосымша бюджетке заявка берілетін. Атап өту керек, халық қатысатын бюджет жобасы аясында биыл қаланың Астана ауданында 80 жоба жүзеге асырылмақ. Оның ішінде осы жаңа қоныс және жаңа қоныс 2, 3, 4, 5 тұрғын алаптарына балалар спорт алаңдарын салу жобалары бар. Бүгінгі кездесуге келген тұрғындар қоғамдық көлік мәселесін қозғады. Айтуларынша қаланың орталығына қатынайтын нөмірі 45-ші бағыттағы автобус қазір тұрғын алабының ішіне кірмей сыртынан қайтады. Тас жолдан алыс тұратын тұрғындар үшін аялдамаға жету қиынға соғады. Бұл сауалға жауап берген қала әкімінің орынбасары Дамир Кубенов, автобустар тұрғын алабының ішіне кіру үшін алдымен жолдарға асфальт төселуі керектігін айтты. Тұрғындардың қойып тұрған сұрағы 45-ші маршрут трассасымен өтеді, ары қарай өтеді деп ойлады. Сол бұл кірсін дейді ішке. Кіру үшін халыққа түсіндіріп кетейін, кіру үшін ол жерге біз асфальтына автобустарымыз батып қалмауымыз керек. Халыққа түсіндірдім, жаңа қоныс 2-ге, жаңа қоныс 4-ке біз временный жол саламыз. Сол кезде егер жүре алатын ғана болса ғана біз кіргіземіз. И то ол сухой кезде, балшық, жаңбыр кезде қиын болады. Иә, хорошо. Үшке де солай асфальт салғаннан кейін негізі кіргізіледі барлық неге. Бірақ біз енді кеше үшке де төртке де бардым ғой барлық жерге. Барлық жерге временный шиленочный жол саламыз деген уәде бердік биыл. Бірақ барлық көшесіне емес, кіріп шыға алатын қылып. Жаңа қонысқа қатынайтын тағы бір автобус нөмірі 37-ші бағыт. Тұрғындар бұл бағытта жүретін автобустар саны аз деп шағымданды. Неге ана 150 теңгеден соған төлеу үшін бәріміз соған барып жүреміз? Мысалы, бір обедтің уақытында сағат 1-ден бастап сол жерде тек бір ақ рет автобус келеді. 1-ден 10 минут кеткенде или 1:30-ға дейін сол автобус келеді. Сен дедің ме? Қалған уақытта сіз айтсыз. Халыққа қарсы шықпаңыз. Халық біліп тұр. Халықтың жан айқайы бұл. Өйткені 37-ге дейін бару үшін. 37-ші маршрутта тұрақты 4 маршрут шығуда, мына арасында болады техникалық ақаулықтармен. Жүйелі орын ауыстырып әрекеттеніп отырмыз. Ақаулық
была жағдайда, когда другой автобус дадите в замену, если у вас 4 автобуса, один ломается, 3 на линии, четвертый на замену, есть у вас автобус, предоставьте? Автобус жеткілікті. Бұзылған автобуздың орны автобус бару үшін аралықта уақыт өтеді. Соған байланысты шамал интервал ашылады. Сонан бірақ жей. Жоқ, күнде үшеуіміз, төртеуі жүр. Жаңа қоныс тұрғындарын әуреге салып жүрген мәселелердің бірі тұрғын алабында Қазпошта акционерлік қоғамының бөлімшесі жоқ. Ең жақын бөлімше оңтүстік батыс ауданында. Поштаның болмауы әсіресе зейнеткерлерге қиындық туғызуда. Алайда Қазпошта акционерлік қоғамының өкілі жуық арада мұнда бөлімше ашылмайтынын жеткізді. Жеке серіктестік аясында кез келген жеке кәсіпкер біз қызметті ұсынуына болады. Біз оны толықтай сопровождение жасаймыз, толықтай қызмет түрін көрсетеміз, үйретеміз. Егер де осы елді мекенде қандай да бір жеке кәсіпкер біздің қызметті қолдануға ұсыныс жасайтын болса, біз толықтай оны қамтамасыз етеміз. Сол түсінбедім, сіздегі жаңа қонысқа пошта ашасыз ба, ашпайсыз ба бізге? Пошта ашылмайды, сразу айтамын. Неге? Потому что қазіргі таңда біздің толық қызмет түрлері электрондық жүйеге көшті, және де біздің қызметті алатын тұрғындардың өзі көлемі азайды бізде. Соған байланысты. Жаңа қонысқа кірген пенсионерлер, сіз знаете, как им тяжело? Пенсионерлер толықтай, бізден алатын пенсионерлер толықтай тізім арқылы. Біздер толықтай оны жеткізіп беріп отыр. Әлі де жеткіземіз. Атап өтейік, жаңа қоныс тұрғын алабында 70 орындық мәдениет үйін салу үшін бюджеттен 170 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Жауапты мердігер мекеме бекітіліп, жұмыстар биылғы жылы басталатын болады. Жанар Чапаева, Сергей Калашников, Тәулік. Шанхай ауданынан қатынайтын 7 мен 11-ші жолаушылар автобустары уақытша бағытын өзгертті. Оған жол жөндеу жұмыстары себеп. 7 мен 11-ші бағыттағы автобустар енді пош ғимаратының алдына тоқтамайды. Жолаушылар Ақтөбе мол сауда ойын-сауық кешенінің алдынан отыруы тиіс. Анвар супермаркеті мен Ақтөбе мол ойын-сауық тур кешенімен айналып өтеді автобустар. Әрі қарай өз бағытымен жүре береді. Ешқандай қиындық жолаушыларға жоқ деп ойлаймыз. Ал аялдама сол бұрынғы жерінен ме? Қай жерден? Жоқ, мына посттың алдындағы аялдама енді уақытша жұмыс істемей тұр. Жөндеу жұмыстарына байланысты. Ақтөбе молдың алдымен түсіп мініп кетеді. Қалған аялдамалар өзгеріссіз. Сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ. Бүгін облыстық қылмыстық атқару жүйесі департаментінде өз бостандығыңды бағала атты іс шара өтті. Мемлекеттік қызметкерлер Селмаш ауданында орналасқан тергеу изоляторын аралады. Қамаудағылардың жағдайымен танысты. Басты мақсаты іс шараның сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және де жауапкершілікті, мемлекеттік қызметкерлердің жауапкершілігін арттыру мақсатында оның жағы ондай қылмысқа барған жағдайда қандай не күтіп атқаны қызметкерлерді сол қапаста өмірі жаңа сондай бір қызметкерлердің қате жасап осындай қылмысқа барған қызметкерлерді көрсетіп алдын сыбайлас жемқорлықтың алдын алу басты мақсаты. Молодец, қатты. Ақтөбелік мемлекеттік қызметкерлер темір тордың арғы жағындағы жағдаймен танысты. Шараны Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыс бойынша департаменті ұйымдастырған. Оңай олжаға құныққан азаматтардың тар қапастағы өмірімен таныстыру арқылы жемқорлықтың алдын алу. Төтенше жағдайлар департаменті, орман шаруашылығы, ауыл шаруашылығы саласының қызметкерлері К-161-1 мекемесінің тыныс тіршілігін өз көзімен көрді. Оларға айыпталушылардың жатын бөлмесінен бастап шаруашылық бөліміне дейін көрсетілді. Лауазымды тұлғаларға пара алудың зардабы түсіндіріліп, қызмет бабын асыра пайдаланып, ақша табудың оңай жолы осындай жерлерге алып келетіні ескертілді. Шара алдағы уақытта жалғасын таппақ. Баспанасы өртеніп, үш баласымен далада қалған жалғыз басты ана көмекке зәру. Тургенев көшесі нөмірі 88-ші үйдің 3-ші қабатындағы пәтер өрті өткен сенбіде орын алды. Үй иесі Гүлзат Қайболдина қазір балаларымен туыстарының үйін паналап отыр. Қара күйеге боялған мына пәтер Тургенев көшесіндегі нөмірі 88-ші үйдің 3-ші қабатында орналасқан. Жалын тұтанғанда үй иесі Гүлзат Қайболдина балаларымен туыстарының үйінде болған. Себебі оқиғадан бұрын пәтері суға кетіп жөндеу жұмыстарын жүргізуге мәжбүр болған. Өрт түнгі 2-лер шамасында тұтанған. Өрт сөндірушілерді көршілері шақырыпты. Осылайша бір түнде жалғыз басты ана баспанасыз қалды.
Енді мен мына Тургенев 88-де тұрам өзім, 37-ші квартирада. Осы 14 күні, осы майдың 5-ші күні субота таңғы жуық үйімнің өрт алды. Өрттің салдарынан енді сол өрттің салдарынан ешқандай енді үйден ішіме қалмады деуге де болады, өйткені өрт бәрін алып кетті. Үш баланы жалғыз тәрбиелеп отырған әйел жылы ұясын 2019 жылы 10 жылға ипотекаға алған. Әлі банк алдындағы қарызын толық өтеп үлгермеген ол, енді мына пәтерді күрделі жөндеуден өткізуге жалғыз өзінің шамасы жетпейтінін айтады. Өзім жұмыс істеп, және туысқандардың арқасында ипотекаға осы үйді алғанмын 2019-да. Білмеймін, мен үкіметтен осы уақытқа дейін мен көмек алып көрген жоқпын, шыны керек. Тек қана жұмыспенен, өзінің еңбегіменен қазір өзінің үш балдарымды жетілдіріп, ешкімнен кем қылып өсіріп жатқан жоқпын. Енді қазір дәл қазір бұндай жағдайда не айтарымды білмеймін, енді басыма түсіп тұрғасын мен осындай қандай көмек болса да ризашылығымды білдіремін, болды. Осындай істі жасап беріңіздер, или істеп беріңіздер деп айта алмаймын, өйткені қазір білесіздер. Әркім өзінің жаңа халықтың жағдайы, әлеуметтік жағдайы білесіздер. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде Гүлзат Қайболдинаға үкімет тарапынан бір реттік ақшалай көмек көрсетілетінін айтты. Ол үшін зардап шегушінің қолында төтенше жағдайлар қызметінің өрт жөніндегі хаттамасы болуы керек. Қалалық мәслихаттың 114-ші шешіміне сәйкес, қолдарында актісі бар болса, чиестен, қалай дейді, төтенше жағдайлар бөлімінен хаттамасы қолдарында бар болса, бізге Некрасова 112-ге келіп, жеке куәлігін, арызын жазып, сосын комиссияда қарап, сол комиссияның шешімімен бір реттік төлем беруге мүмкіндіктер бар. Бірақ реттік көмек 100 мың теңге көлемінде. Здравствуйте, девочки. Аталған хаттаманы зардап шегуші қолына 15 күннен кейін ғана алады. Дегенмен үкіметтен берілетін 100 мың теңге түгелдей жалын шарпыған пәтерді жөндеуге жете қоюы екіталай. Сондықтан жалғыз бастана қайырымды ақтөбеліктердің қолдауын сұрап отыр. Жанар Чапаева, Сергей Калашников, Тәулік. 5 маусымда мемлекет басшысының жарлығына сәйкес Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу бойынша республикалық референдум өтеді. Ресейдегі қазақстандықтар Ресейдің 5 қаласында дауыс бере алады. Мәскеу қаласы, Санкт-Петербург, Қазань, Астрахань, Омбы қалаларында Қазақстанның бас консулдықтарындағы сайлау учаскелерінде жергілікті уақыт бойынша сағат таңғы 7 мен кешкі 8 аралығында дауыс беруге болады. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Тәжікстан ішкі істер министрлігінің хабарлауынша 18 мамырда Таулы Бадахшан автономиялы облысының Рушан ауданындағы терроризммен күрес операциясында 8 адам қаза болып, 11 адам жараланды. Наразылық акциясына қатысқан 70-ден астам адам ұсталды. Қаза тапқандарды, жараланғандар мен ұсталғандарды құқық қорғау органдары террористік топтың белсенді мүшелері деп атады. Таулы Бадахшанда байланыс пен интернет өшкен, ішкі істер министрлігі қылмыстық топтар осы әрекетке алдын ала дайындалып, қару-жарақты шетелден алдырған деп хабарлады. Таулы Бадахшан автономиялы облысындағы жағдай 14 мамырдан бері ушығып тұр. Сол күні Хорок қаласының жүздеген тұрғыны наразылық акциясын өткізіп, аймақ және қала басшыларын қызметтен алуын, Бадахшан тұрғындарын қудалауды доғаруын, қамаудағы саяси тұтқындарды босатуын талап етті. Билік олардың талаптарын орындаудан бас тартқан. Алматы облысы Сарқан қаласының қоқыс полигонынан 5 жасар қыздың мәйіті табылды. Полиция баланың анасын анықтады. Алматы облысы полиция департаментінің хабарлауынша олар бала мен анасының кім екенін анықтаған. 19 жастағы келіншек Сарқан қаласында тұрады. 2017 жылы ол қыз баланы дүниеге әкелген. Анасының сөзінше бала церебралды сал ауруымен ауырған. Осы жылдың ақпан айында қатты ауырып көз жұмған. Осыдан кейін ол 21 жастағы ағасымен бірге қызды қаланың шетіне көмбек болған дейді Алматы облысы полиция департаментінің орынбасары Эльдар Әбдікенов. Бұл фактіге қатысты қылмыстық кодекстің адам өлтіру бабы бойынша тергеу жүргізіліп жатыр. Екі күдікті де тергеуге алынды, қазір тиісті сараптамалар тағайындалды. Іс ерекше бақылауға алынды дейді облыстық полициядағылар.
Шымкентте тергеу изоляторында кісі өлтірді деген күдікті суицид жасады. Оң қолының тамырын кесіп, көп мөлшерде қан жоғалтқан. Қалалық қылмыстық атқару жүйесі департаментінің мәліметінше, 60 жастағы ер адам өзіне қол жұмсау кезінде бейне бақылау камерасына түсіп қалмау үшін көрпемен бүркенген. Мекеме қызметкерлері жедел жәрдем бригадасын шақырды, алайда көп қан жоғалтқандықтан күдікті олар келгенге дейін көз жұмды. Ведомство оқиға 20 сәуірде болған атап өтті. Тергеу материалдарына сәйкес, суицид түнгі уақытта жасалған. Аталған фактіге қатысты қызметтік тексеру жүр. Жүргізіліп бірқатар қызметкер жауапкершілікке тартылды деп хабарлады департаменттегілер. Оралда жазасын өтеушілердің жаппай төбелесінен кейін колонияның 12 қызметкері жазаланды деп хабарлайды Мгород КЗ. Портал мәліметінше оқиға 10 мамырда таңғы сағат 5 шамасында РУ-72 орташа қауіпсіз қылмыстық түзету жүйесі мекемесінде болған. Сотталғандар арасында жаппай төбелес шыққан, салдарынан 10 адам түрлі дәрежеде жарақат алған. Осы дерек бойынша қызметтік тергеу тағайындалып, қорытындысы бойынша мекеменің 12 қызметкері тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Бір адам қызметінен шеттетілді, 3 адам қызметін дұрыс атқармағаны үшін ескерту алды. 4 қызметкерге қатаң сөгіс жарияланды, 3 адам сөгіс алды және 1 адам ескерту алды, деді Батыс Қазақстан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің баспасөз қызметі өкілі. Айта кетейік, полицейлер төбелеске қатысушыларға қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің денсаулыққа қасақана ауырлық орташа зиян келтіру бойынша соталды тергеу жүргізіп жатыр. Олар ұрлық, тонау және денсаулыққа зиян келтіру сияқты қылмыстар үшін жазасын өтеп жатыр. Қаржылық мониторинг агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаменті Семей машина жасау зауыты акционерлік қоғамының лауазымды тұлғаларының мемлекеттік қорғаныс тапсырыстарын жүзеге асыру барысында аса ірі көлемде бюджет қаражатын ұрлығанын анықтады. Қазақстан мониторинг агенттігі баспасөз қызметінің ақпаратынша зауыттың лауазымды тұлғалары 2018 жылдан бері қосалқы бөлшектер мен материалдардың құнын 2-3 есе арттыру арқылы ақша ұрлаған. Тергеу барысында бюджет қаржысын жымқырудың 5 фактісі тіркелді. Зауыт бас директорының бірінші орынбасары Сүлейменов әскери бөлімдерге әскери техникалардың жаңа қосалқы бөлшектері орнына қалпына келтіріліп, бояп, ұсақ жөндеу жұмыстарын жүргізіп, сериялық нөмірлер қойып, ескілерін жеткізіп отырған. Шығынның жалпы сомасы 1 миллиард теңгеден астам соманы құраған деп атап өтті агенттік. Аталған қылмыстық іс бойынша тергеу аяқталды. Сот үкімімен Сүлейменов кінәлі деп танылып, 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Жезқазған, Теміртау, Балқаш, Риддер, Хромтау сияқты тау-кен өнеркәсібіне арқа сүйеп отырған қалалардың маңайынан жаңа кен көздерін іздеу басталды деп хабарлайды Қазақпарат. Бұл жайында Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі геология комитеті төрағасы Талғат Сатиев мәлім етті. Қала құраушы кәсіпорындардың орнықты жұмыс істеуін қамтамасыз ету үшін моноқалаларға жақын орналасқан экономикасының негізін тау-кен металлургия кешені құрайтын Риддер, Хромтау, Жезқазған, Теміртау және Балқаш сияқты 7 перспективалы учаскеде іздеу жұмыстары жүргізілуде, деді геология комитетінің басшысы. Сондай ақ ол әлемде сирек кездесетін металдарға, оның ішінде литийге сұраныстың артып отырғанын айтты. Шикізаттың осы аталған түрлерін анықтауға ерекше назар аударылып отыр. Түріктің СКФ холдинг компаниясы Қазақстанда ірі қара мал терісін өңдеуге және желатин өндіру зауытын салуға 27 миллион ақш долларын инвестициялайды. Ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеевтің жақында президенттік делегация құрамында Түркияға жасаған сапары барысында Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрлігі мен СКФ холдинг компаниясы арасында өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойылды. Зауыт Алматы қаласында салынады. Жобаны іске асыру мерзімі 2022-2023 жыл деп жоспарланып отыр. Жоба аясында 100-ден астам жұмыс орны ашылады. Өндіріс қуаты жылына 7000 тонна желатинді құрайды. Ұсақ және жеке қосалқы шаруашылықтар жануарлардың терісін қоқысқа тастайды, ал бұл өз кезегінде аса қауіпті аурулардың таралу қаупін тудырады. 7000 тонна желатинді өңдеу үшін шамамен 38000 тоннаға жуық мал терісі қажет. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс. Үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Бүгін бүкіл одақтық пионерлер күні. Бұл дата тарихқа айналса да, тәуелсіз Қазақстанда балалар мен жасөспірімдер тәрбиесіне үлес қосып жатқан ұйым, қозғалыстар бар. Үздік аспаздар жарысып жатыр. World Skills өңірлік байқауында топ жарғанда республикалық жарысқа аттанады. Құрметті қазақстандықтар, 2022 жылғы 5 маусымда президенттің жарлығымен тағайындалған Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу мәселесі бойынша республикалық референдум өтеді. Референдумға қатысу құқығына 18 жасқа толған республика азаматтары ие.
референдум азаматтардың өз ықтиярымен қатысу, еркін ашық білдіру, сондай-ақ жалпыға бірдей, тең, төте және жасырын дауыс беру принциптері бойынша өткізіледі. Референдумға Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңының жобасы 2022 жылғы 6 мамырда бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заңының жобасында баяндалған Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтыруларды қабылдайсыз ба деген тұжырымдағы сауал шығарылып отыр. Сіздің таңдауыңыз маңызды. Қазақстан Республикасының орталық референдум комиссиясы. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Бүгін 19 мамыр бүкіл одақтық пионерлер қозғалысының құрылған күні. Кеңес үкіметі ыдырағанға дейін бұл дата балалар мен жасөспірімдер және пионерлер ұйымдары жетекшілерінің арасында кең ауқымда аталып өтетін. Қазір ол тарих қана. Тәуелсіз Қазақстанда ескі пионер комсомол ұйымдарының орнын жас ұлан секілді қозғалыстар басты. Бүгін қалалық оқушылар сарайында ақтөбелік жас ұландықтар кезекті оқу жылын қорытындылап концерт қойды. Ақтөбелік жасыландықтар концертінің дәл осы күнге тап келуі жайғана кездейсоқтық екен. Бүгін қаладағы жасылан ұйымына мүше оқушылар биылғы оқу жылын қорытындылады. Ынтымақ бірлік жастық бағдарламасы. Бұл бағдарлама жасылан балалар мен жасөспірімдер ұйымының жұмысын жандандыру мақсатында, көркейту мақсатында жүргізіліп отырады. Әр 3 жыл сайын қорытынды шығып отырады. Бұл бағдарламада қаланың 80 мектебі қатысамыз. Байқаулар өтеді, сан түрлі әр аптаның бейсенбі күні осындай байқауларды осы жерден көрулеріңізге болады. Жасылан ұйымына мүше оқушылар бірнеше бағдарлама бойынша әртүрлі шаралар ұйымдастырып тұрады. Ұйым бүгінде 7 бағытта жұмыс жүргізіп отыр. Оқушылар жасөспірімдер қозғалысының мүшесі болып, қаладағы қоғамдық жұмыстарға белсене араласа алады. Бұрынғы пионерлер ізін қазіргі жасыландықта жалғап жатыр. Қазақша ол кезде жақсы болды ғой пионерлер күнінде. Ант береміз, галстукты тағамыз, оған 2-3 күн дайындаламыз. Ол кезде адамдар да жаңағы пионерге өтетіндер де барлығы да. Өте жақсы болды, бір-біріне қалай сенім мол болды, бір-бірін жақсы сыйлады. Адамдар арасында қатынас берік болды. Өтірік айтпайды, бір сөз айтса сөзінде тұрады, біреуге бір уәде берсе соны орындайды. Жасылан ұйымының құрамында жас қыран деп аталатын топ бар. Жас қырандар отан, руханият, зерде сияқты бағыттар бойынша бағдарламалар бекіткен жоспар бойынша орындалған жұмыстарға әр апта сайын мониторинг жүргізіліп тұрады. Бүгінгі басқосуда жыл бойы үздіксіз ұйымдастырылған шаралар қорытындыланды. Ал қаланың ересек тұрғындары бүгін 19 мамыр бұрынғы пионерлер күні екенін әлі ұмытпаған. Мен өз балаларыма пионерлер туралы көп естеліктер айтып отырамын. Олар пионердің кім екенін жақсы біледі. Бірақ немерелеріміз қазір мүлдем білмейді. Пионер кезімізде барлық уақытымыз лагерде, мектепте өтетін. Өте тату, тәртіпті, алғыр, зерек пионерлер болдық. Өткен тарихымызға зер салсақ, республикада 1926 жылы барлық мектептерде пионер отрядтары құрылып, белсенді жұмыс жүргізе бастаған. Ұйым мүшелері қоғамның барлық саласына араласып кетті. Коммунизм идеологиясы кеңінен насихатталып, жасөспірімдер үлкенге құрмет, кішіге ізет деген ұранды ұстанды. Қоршаған ортаны аялау, мұқтаждарға көмек көрсету, білімге ұмтылу міндеттерін бойға сіңірді. Галстугы желбіреген жасөспірімдер ұйымының жұмысы жас ұрпақты тәрбиелеуге, отанды сүюге бағытталды. Раушан Сисенбаева, Сергей Калашников, Тәулік.
Ақтөбеде жас аспаздар байқауы өтіп жатыр. Жарыс үш күндік. Үздік ас дайындаған үміткер республикалық WorldSkills байқауына жолдама алады. Колледж студенттері мен түлектері түрлі тағам дайындаудан екінші күн қатарынан өзара бақ сынауда. Жанар Датқызы әңгімелейді. 18 жастағы Патрис Жақыповты кәсіби аспаз деуге болады. Ол екінші курстан бастап қаладағы мейрамханалардың бірінде қызмет етіп жүр. Стейк, паста, сорпаның түр-түрімен тәттілерді де пісіре алады. Ал салат жасау ең оңай дейді аспаз. Ақтөбе техникалық колледжінің үшінші курс студенті. Аспаз кондитер мамандығын меңгеруде. Оқуын бітіруге бір ай қалған. Арманы шеберлігін Түркияда шыңдау. Бүгін ол тауықтан консоме сорпасын әзірледі. Оңай көрінгенмен сорпаның құрамы күрделі. Жұмыртқа, көкөністер, ертілген ірімшік. Арнайы пісірілген багет пен дәмдегіштер ас құрамының жартысы ғана. Лук, репчатый, перец, сладкий. Оларын бүткілін күйдіріп, бульонға салып, бульонды прозрачным шығарып отырсамыз. Соның кейін ішіне пашот. Пашоттың өзінің ерекшелігі дайындалып алады. Сол өзінің ерекшелігі суптың варионына морковь, петрушка. Сол әсемдеп, қасына гарнир ретінде гренкемен сырды араластырып береміз. Көреміз, бұйырса, басқа елдерде. Я баска Алим Шарлот, баска Елирди. Купмурчилди там ахсин говорит, Улькин, Гинский, нет, Улькин, Купмурчилди там ахсин говорит. Қатысушылардың жұмысын тәжірибелі шеф аспаздар бағаламақ. Шарт бойынша тағамның тіл үйірер дәмді болуынан басқа оның сыртқы көрінісі безендірілуі де әдемі болуы керек. Ең бірінші тазалық, кейін тағамның мөлшерін бұзбау, өйткені біз әр грамын есептейміз дейді қазылар алқасы. Сайысқа 7 бала қатысып жатыр. Олар Ақтөбе сервис колледжі мен техникалық колледжінің студенттері. Нұрсұлтан қаласында өтетін республикалық WorldSkills байқауына кімнің жолдама алатыны ертең белгілі болады. Жасап атқан бүгінгі үш түрлі тамақ, ол жана первый, второй десерт. И солардың бәрін өздері уже по технологическим оборудованиямен, то есть уже привыкают. Печкілерін өздері функцияларымен өз температура, то есть қандай навыктері бар. И сонды қарап үйреніп атыр, и жалпы уақытпен берілетін соған үлгеріп жасайтын тағамдарын да жасап атыр. Берілген өздеріне меню жана жалпы жасалынатын тамақтардың құрамына не кіретін, мөлшері қанша граммен салынатын дәл-дәлмен, и артықта қалмауы керек, и отходтарды да, то есть бәрі соответствие должно быть по калькуляционной технологической карте. Поэтому бұл жерде бәрі өз нелерімен жасап атыр. Енді оны қазір басы енді басталды, ары қарай енді артын көрерміз. Ал келесі ғимаратта тігіншілер өзара жарысуда, жас дизайнерлер екі күннің ішінде кештерге арналған көйлекті пішіп те, кесіп те, тігіп те болуы керек. Көйлектің матасы, дизайны мен орындау технологиясы басты назарда. Қазылар алқасын тәнті қылған киім үлгісінің авторы Нұрсұлтан қаласында өтетін республикалық сынға жолдама алады. Айта кетейік, тігіншілер байқауына биыл облыстық есту және көру қабілеті бұзылған балаларға арналған арнайы мектеп-интернаттың бір оқушысы қатысып жатыр. Жанар Датқызы, Юрий Шаповалов, Тәулік. Бүгін WorldSkills Ақтөбе 2022 аймақтық чемпионатының екінші күні. Чемпионат қатысушылары қаланың 11 колледжінің базасында жасақталған. Арнайы шеберханаларда жобаларын таныстыруда. Ақтөбе автожол колледжінде 7 құзыреттілік бойынша 25 студент сарапшылар алдында жұмыстарын қорғады. Қазіргі таңда Ақтөбе облысы бойынша кеше ғана WorldSkills аймақтық чемпионаты басталды. 2022 жылы 57 құзыреттілік бойынша болып жатыр. Соның 7 құзыреттілігі біздің колледжіміз базамызда өтеді. 7 құзыреттіліктің ішінде жаңа атап өткенде жеңіл автомобиль көліктеріне қызмет көрсету, жүк тасымалдау, экспедиторлық грузды дейміз. Көліктерді краскілеу, тоңазытқыш компрессорлы машиналармен жұмыстану, осындай құзыретті шанақ жұмыстары бойынша құзыреттілер басталды. Бүгінгі таңда барлық компетенциялар жұмыстарын бастады. Қатысушылар жеңіл автокөліктерге қызмет көрсету, жүк тасымалдау, автокөліктерді бояу, шанақ жұмыстары бойынша бақтарын сынады. Өңірлік чемпионат жалпы 27 құзыреттілік бойынша өтуде. Сайысқа 16 мен 22 жас аралығындағы 300-ге жуық болашақ кәсіби мамандар қатысуда. Байқау жеңімпаздары ұлттық чемпионатқа жолдама алады. Айта кетейік, облыста чемпионат 5 күнге созылады.
Бүгін Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетіндегі дизайн мамандығының студенттері мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған киім үлгісін таныстырды. Инклюзивті сән үлгісі жоғарғы оқу орнының студенті Ая Спамбетоваға арнап тігілген. 4-ші курс студенттері киіп шешуге ыңғайлы киім үлгісін 13 апта ішінде дайындап үлгерген. Топтаманы әзірлеу кезінде киімнің киіп шешуге ыңғайлы болуы басты талаптардың бірі болған. Сондықтан киімнің матасына, түйме мен сыдырмалардың орналасуына ерекше көңіл бөлінді. Киімдердің сәнді болуы да назардан тыс қалмады. Сондықтан өздері осыны тігіп шығарды. Мысалы, бір ай жарымның көлемінде бұл затты тікті, бірнеше рет сызбалары болды. Жалпы бір біздің ортаға алып тұрғанымыз, бізде осындай студенттер бар, мүмкіндігі. Жалпы бұл қоғамда проблема, қоғамдық проблема. Сондықтан бұл қоғамдық проблемаларды шешу үшін біз қарапайым өзіміздегі осы университеттегі мүмкіндігі шектеулі студент болса да, соларға біз қандай мүмкіндік жасай аламыз, қандай жағдай жасай аламыз. Осындай таңда біз осы проблема жаңа көкейкесті мәселе деп есептейміз. Сондықтан осы көкейкесті мәселелерді шешу үшін осындай шаралар ұйымдастырдық. Сәнді киімдер университет студенті Аяс Памбетоваға арнап тігілді. Аяда кәсіби шығармашылық факультетінде оқиды. Дарында суретші облыс көлемінде көрмелерін өткізіп үлгерген. Была удивлена и приятно было. Мен басында таң қалдым, бір жағынан қуанып қалдым. Арнайы тігілген киімдер өте әдемі әрі ыңғайлы. Маталары денеге жағымды. Ең бастысы киіп шешу қиындық тудырмайды. Болашақ дизайнерлер жетекшімен бірге нарықты зерттеп, киім үлгілерінің матасы мен фурнитурасын анықтап, алғаннан кейін жұмысқа көшкен. Бұл кезеңде тапсырыс беруші Аяның барлық тілегі ескеріліп, өлшемдері алынған. Барлығы 20 үлгінің ішінен 8-і таңдалған. Әрі қарай сызбалар жасалып, керек материалдар алынып, студенттер университет қабырғасында тігуді бастап кетті. Киімдер 13 апта ішінде дайын болды. Сән индустриясында мүмкіндігі шектеулі немесе дене бітімі ерек ше жандарға ыңғайлы жарасымды киімдер аз. Тіпті жоқтың қасы болғаны үшін студенттер жетекшісімен бірігіп ерекше топтаманы әзірлеп ұсынды. Ақбота Мұхамбетәли, Жаслан Жұбай, Тәулік.